туған жер. Шапқан жолың еліме, батыр бабам қуған жер. Сені сүйем, туған жер, өнер білім қуған жер. Сүйемін сені, туған жер, ақындары туған жер. Менің Қазақстаным. Біздің қазақ халқы туған жердің қадірін білу керек. Қазақстан туралы мақал-мәтел, аңыздар мен батырлық жырлар бар. Туған жерде ел болмас, туған елде жер болмас деген мақалдың да маңызы мен мәртебесі зор. Бұл Қазақстан Республикасына арнап салған суретім. Бұда бәйтерек және күн бейнеленген. Мен аспанымы, Өз отаныңды. Өз отанымды сүйемін. Қазақстан Республикасы күнімен құттықтаймын. Қазақстан отаным, ата елім, еліміздің қонақжай, ғажап елім. Қайрат нұртас Сәбира үндеп тұрар. Егеменді, тәуелсіз ата жерім. Желтоқсанның тұмарын атқа салған, озықтар көзін жасқа балған. Сол жастың жеңісімен келген жеңіс. Азат қолда. Бұл нұрлы отан. Бұл нұрлы отан. Мен Қазақстан, мен Қазақстанымды сүйемін.